Кью-поп орындаушылар арасындағы ең ересек топ Moonlight ұжымы жарты жыл бұрын продюсерімен қош айтысқан еді. Содан бері бойзбендтен бір хабар ошақ жоқ. Бірі оларды продюсерсіз күні қараң болды десе, екіншілері серілердің тыңдарманға бомба дайындап жатқанын айтуда. Істің мән жайын жігіттердің өздерінен білейік. Moonlight тобы 2017 жылдың қараша айында Kiss атты бейнебаян таспалап, фан кездесу өткізген еді. Содан кейін топтың шабысы бәсеңдеген. Тек наурыз айында ұжымның екі әншісі Еркехан мен Ерік ортақ ән жазып, бейнебаянын тарту еткен болатын. Дуэтті көрген жұрт Moonlight енді тарайтын болды деп топшылаған. Бірақ жігіттердің өздері бұл ойды қате деп тапты. Қазірше біз бөлек айтуды кішкене доғаратырамыз. Тоқтата тұрамыз. Себебі біздің қазір барлық ойымыз, барлық күшіміз осы топтың жұмысына жұмсалып жатыр. Бізде осындай студийный жұмыстар жүріп жатыр. Және көп заттар қазір ойластырып, осындай ойластыру үстінде. Яй, кезбелер, уайымдамасаңыздар болады. Moonlight тобы тараған жоқ. Олар тек сіздер үшін керемет камбэк ұйымдастырғалы жатыр. Бірақ қуанышты хабарды айту үшін арнамызға тек топтың үш мүшесі ғана келді. Ерік пен Руфат қазір маңызды шаруалардан қолдары босамай жатса керек. Біз толық ойлаған осындай жоспарларымыз бар. Жаңағы айтып кеткендей, егер соның бәрі жүзеге асып атса, ол толыққанды және өзінің жаңағы бір месседжімен шығады. Яғни бейнебаян болады, және де ол біздің ең қатты қазір бар күшіміз салып атқан толық нұсқалы альбом болады. Альбомда жаңа әндер болады, осыға дейін шыққан әндердің бір екі үшеуі кіру керек ол альбомның ішіне, бірақ қанша ән екенін қазір мен толыққанды айта алмаймын. 80%-ға дейін жаңа ән болады. Айта кетерлігі, осыдан жарты жыл бұрын жігіттер продюсер Асанәлімен қош айтысқан еді. Бұл процесс ұрыс-керіссіз орын алған. Бізде қазір продюсер жоқ. Біз өзіміз қазір қимылдап жатырмыз. Бетіп-бетіп. Жыбырлап. Біз әртіс адам болғандықтан біз кішкене осындай бостандықты жақсы көреміз ғой. Бостандық қай жағынан біздің уақытымыз емес, ал біздің толыққанды енді өнеріміз жағынан осындай, біздің өнеріміз осындай шынымен осындай ең шынына дейін көтеруге осындай барлық желаниесі бар адам көрсе, біз міндетті түрде ол кісімен жұмыс істеуден бас тартпар едік. Сөз арасында Moonlight-тықтардың өздерінің бұрынғы жетекшісі Алуа Қонаровамен жұмыс жасап жатқандары белгілі болды. Олар бұл жайлы айтудан бас тартқанмен күздің алғашқы айында бәрі белгілі болады деп сендірді. Гүлайна Ақсұңқар, Руслан Хасанов, Headliner.